Қарағанды облысы Шахтинск қаласында 722 гектар жерді алып жатқан орман белдеуі қоқыстан тазартылды. Бұл қала тұрғындарының демалып спортпен шұғылданатын сүйікті орны. Жалпы жаз бойы шаһар халқы мен 100-ден астам еңбек ұжымы саябақтар мен ескерткіштер аумағын тазалап, 15 мың тоннадан астам қоқыс шығарған. Мусор жинап, даладағы жатқан бүкіл қоқыс бәрін жинап жүрміз, соларын арқа. Ну, адамдар шашады, біз жинаймыз. Өзім жинап жүрмін, өзім туған жерім, сол бүкіл сон бәрін жинап жүрген. Қалан тазастайды, болды осы ғана кеңесім. Қалан тазастасақ, өзімізді таза болып жүрміз. Ал Көкшетаудағы Қылшақты өзені тазартылып жатыр. Соңғы жылдары суы тартылып, бетін балдыр басқан еді. Жаздың аптап ыстығында жағымсыз иісі қолқан қабады. Өзенді тазартуға жеке инвестиция есебінен 403 миллион теңге бөлінді. На текущий момент. Қазіргі уақытта өзеннің Қопа көліне құятын 1 шақырым бөлігі толығымен тазаланды. Ал қалған 4 шақырым осы уақытқа дейін мүлдем тазаланбаған. Жағасына қамыс өсіп, өзен түбіне тұрмыстық қалдықтар жиналып қалыпты. Енді соның бәрін сыртқа шығарып жатырмыз. Тазарту жұмыстары қараша айында аяқталады. Сондай-ақ өзендегі су балансын қалпына келтіру үшін ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отырмыз.